Коптыков атындағы орта мектебінің бірінші А сыныбының оқушысы Серікбай Адия Асқарқызы. Аты бар үйдің қазынасы бар дегендей, әжем Сайра Болатқызы отбасымыздың қамқоршысы, асыраушысы. Әкем Асқар Серікбай ұлы, анам Самал, мен үйдің тұңғышымын. Үнемі анама көмектесіп, менің артымнан ерген сінілім Алина, мен отбасымды мақтан есемін, біз бақытты отбасымыз. Біз әке екеміз қыстарға ұя жасап жатырмыз. Қыстар әді аялау керек біз, құстарға тас лақтырмау керек біз, құстарды қорғауымыз керек. Әкем маған құстарға қамқор бол дейді. Міне бір құстарға сынған мен салып жатырмын. Отбасым ол қызым жарым. Әжем маған үнемі әр нәрселерді үйретеді. Міне әжем маған құшағыма шарф тоқуды үйретіп жатыр. Адикош. Адикош екеміз. Үш-мүш Макс деп атырмыз. Мен Адикошқа үйреттім жаттырмын. Анам маған үйреткенді, мен сіңіліме үйреткенмін. Бұл тамақтың аты үш-мүш Макс. Мен уақытымды бос өткізбеймін, мол менің қол өнерлерім. Тербелген даламның гүлі, ыстық қой шуақты күні, әлдейлеп әнге салатын, қастерлі анамның үнді. Өз үйім ошағым менің, сарқылмас үмітпен сенің. Балама сәттілік тілеймін. Біз бақытты отбасымыз.